арнайы бүгінгі тойға шақыртумен келіп отырған Трио Гармония. Ассалаумағалейкум. Тойларыңыз құтты болсын. Сіздердің білетін әуендерден поппури болады. Сіздерден тек қана бір шабыт беретін шапалақ болса болды. Кеттік біздің орындауымызда. Служебный роман. Білеміз, е? Служебный роман. Да, да. Керемет. Ақшаларыңыз көп болсын, не? Сіздер үшін. Абба, әйгілі Абба. Маны. Ақшаларыңыз көп болсын, не? Осы жерде бір шапалақ болса, скрипка, кеттік, антракт, барлығымыз билейміз. Поехали, дискотека. Поехали, сіздер үшін. Опа! Кеттік, сіздер үшін. Трио Гармония. Ортаға барлығыз. Rara Rasputin, machine, and also share how we go. На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает, и ничего поделать.
теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. А сердце замирает, и ничего поделать не могу. Керемет, я, әдемі. Енді осы жерде барлығымыз қанеге қолымыз жоғары көтере аламыз ба? Можно руки выше? Все. Барлығымыз қолымыз жоғарыда. Енді екі жас бақытты болсын деп неге шапалақ ұрмаймыз? Светка Соколова. Светки Соколовой день рождения, ей сегодня 30 лет. Я несу в подарок поздравления и красивый розовый букет. Помнишь день рождения в 5 классе, и тебе 12 лет. Вот тогда на зависть всем ребятам я принес свой розовый букет. Розовые розы Светки Соколовой, Светки Соколовой, одноклассницы моей. Розовые розы я дарю ей снова, в память наших школьных, в память наших школьных дней. Ал кеттік. Ветер с моря дул, нагонял бег, Білеміз ғой, барлығымыз. Бірге айтпаймыз ба? сказал ты мне. Қайдасыздар? Руки выше все. И вместе. Поехали. Видно, не судьба, Видно, не судьба, нет любви, видно, нет любви. видно надо мной, Ой, видно, надо мной. посмеялся ты. Видно, не судьба, видно, нет любви, видно надо мной, Посмеялся ты. Әдемі. Ал кеттік. Енді украинша білеміз. Поехали. Танцуем по-украински. Сможем? Кеттік. Поехали. Ты же меня подманула. Ти казала понеділок, підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого з ума разом звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого з ума разом звела. Я казала, поцілую разів 40. Ти прийшов, мене нема, підманула, підвела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела. Я ж тебе молодого з ума разом звела. Я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума разом звела. Ал енді барлығымыз орысша біліп көрейікші қанекей. Орысша, я? Калинка. Бірге. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка
Әдемі. Керемет. Я, осылай, дәл осылай. Поехали. По-узбекски. Ал кеттік өзбекше. Өзбекше. Ей! Uyğan jigitler, Қыздар, келіңдер жігіттер мен қара жорға билейік. Қазақтар қайда, қазақтар? jigitler. Qara jorga bolmasa, yiğidin seni keler mi? Qos ötü köylü kiymese, kızdın seni keler mi? Alkan ekey joldaşlar, biri olmuşuq toybaslar. Toy degende deydi ekin, domalaydı kubaslar. Alqalayıq bilengler, bilenizder sügenler. Basınızda şatlanıp, qara jorga deyinler. Qara jorga oynanglar, toy dese de qoymanglar. Qoş yürektin şaptığın, dәл осылай тойлаңдар. Хоп! Ұйғаны жігіттер! Хоп! Рахмет!